Шымкентте тағы бір шаңырақ шаттыққа толды. Мегаполис тұрғындары Бердібековтер отбасында үш сәбилер дүние есігін ашты. Бұл жыл басынан бері қалалық перинаталдық орталығында туған бірінші үшем. Әйгерім Әбдіқадырова бір ұл екі қыз босанды. Балаларының есімдері Айшах, Айлуна, Айлана. Бақыттананың бұл екінші жүктілігі тұңғышы қыз бала. Әйгерімнің жасы 37-де, өзі қаладағы жоғары оқу орындарының бірінде жұмыс істейді. Білікті дәрігерлердің арқасында үшемді оңай босандым деп отыр Бақыттана. Біз оны планаған жоқпыз дейінді. Ойда шықты болды. Біріншіде білген жоқпыз, шем екенін өзеге түсу барысында білдік. Таң қалдық, бірақ қуаныштымыз осында болғанына. Бір қызымыз бар еді, енді үш қызым, бір ұлым бар. Бақыттанамын. Жүктілігім еш қиындықсыз өтті. Босануым да еш қиындықсыз. Осы жердің дәрігерлерінің, аққалатты кісілердің арқасында аман есен босанып алдым. Әйгерімнің перзенттері үшем болғандықтан кесір тілігі арқылы босанған, десекте операция сәтті өткен. Сәбилер ай күніне жетпей босанғандықтан нәрестелер бөлімінде білікті дәрігерлердің қадағалауында болған. Ем-домын алып салмақ қосқан балаларды орталықтан шығарып жатыр. Айтқандай, қалалық перинаталдық орталығында үшемдер көп келеді екен. Өткен жылы бізде үшемнен үшеуі туылған тұғын, биылғы жылдың өзінде екі үшем болды, қазір тағы да бір үшем. Олар әлі балаларын емделіп қабылдап жатыр. Алла бұйырса, бір-екі аптадан кейін оларды үйге шығаратын ойымыз бар. Мына біздің Қазақстан халқын көбейту жолындағы еңбегіміз еселі болсын, халқымыз көбейе берсін, жаңа Қазақстанды құратын ұлдар мен қыздар, батырлар мен сұлулар өмірге келе берсін. Қалалық перинаталдық орталығында өткен жылы 7000-нан астам нәресте дүниеге келіпті. Олардың үшеуі үшемдер. Орталықта күніне орта есеппен 20 шақты бала туылады. Перзентханада жабдықтар жылда жаңарып, дәрігерлердің біліктілігі артып тұрады. Өткен жылы біздің дәрігерлер Турцияға барып келді, Израильге барып келді, алыста жақын шетелдерге оқуға шығып тұрады. Және де біз өзіміздің перинаталды орталыққа да осы республиканың тренерлерін шақырып та сабақ өткізіп жатырмыз. Және де биылғы жылға да тағы да сондай жоспарлар бар. Ол денсаулық сақтау басқармасының бастауымен және де жергілікті бюджеттің бөлінген ақшаға мәслихаттың, қалалық мәслихаттың қолдауымен жүзеге асырылып отырады. Жылдан жылға оқу өтіп жатырмыз. Айтқандай, үшемдердің әкесі Ербол Бердібеков, ол қаладағы құрылыс компанияларының бірінде жұмыс істейді. Бақытты әке сүйіктісін ертіп, үшемдерін құшағына қысып, шаңырағына алып қайтты. Кенжехан Дүйсенбі, Әли Мәлік, Нұржан Ақжолов, жаңалықтар.